кетті, қосылды. Баға дәрмен қосып қойын керек етті мұна. Сол, сенің сол ғана өрсіңе, ойынды шайтан аңын тұрады да, дереу саған адамда қорқыныш кіргізіп қояды. Қазір қазақтағы бар отқан бізде не бәр қорқынышта. Дүние ол бұна кедей болып қолып күнішсіз, бұна осының десі ақшасыз қалам, бұна кредитім бар, бұлан осының жұмыстан шығып кетсе мынау болады, ол бір қорқыныш па? Ол енді сенді ойласың, енді бұның бәрін алып қалғанда сені асырап отқан бұна бастығың, сені асырап отқан жұмысың, құдай деген ойды шығарып тастайсың өзіңнен өзі. Кетті, шығып кетеді ол кезде. Құдай берді деп ойламайсың. Содан кейінгі қанап қарасаң, бәрі қорқыныш. Қытай басып алады деген қорқыныш пайда болды. Соның бәріне болды. Сен атыңды қазақшылар, сен ана оп болсаң, сен орыс болып кетесің деген қорқыныш еңгіл жіберді. Солай салды әбілістің ұрпақтары, алды бәріне алды да енді әкесі қайсы, баласы қайсы, ана адамның есімінен кей жоғалып кетті. Міне, сенің қазір, сен мысалы Тоқмырза Алтынбек ұлы жазылып тұрсың. Яғни ұлықтайсың. Яғни сені кішкім Алтынбек деп атамайды. Біреу сені боқтаса да, ой Тоқмырза деп боқтайды да. Ана жерде сен енді егерде сен Алтынбек деп екен қосып қоятын болсаң, сен Тоқмырза деп боқтадың не, Алтынбек деп боқтады деп, оның әкем қоса кетіп алды. Кейі жоқ, ұлықтау жоқ. Осы не қылды, осыдан барды да бұнан не жете жауап болды. Жетеге көпсінің қазір керемет мынау отырған ақын жазушы деген ана Исраил Сапарбай деп небір керемет өлең жазды да, қарасаң оны Сапарбай деп атын деп жүргеннен кейін Құдай оны сен әкеңді өйттің жаңағы атынан қосып алды демей ғой. Ешқандай дейді қазақта жоқ, әкеңмен қосып атады деген. Соны мынау біздің дәстүріміз дейді да, қай қазақ үлкен атын атап еді. Бірақ осыны жеткен неге ана ұятын өлтіріп тастағанда қорқыныш пенен. Осыны кені қоғам осыны не алды, ол бір бұның бәрі дайындық. Бұл неге? Бұл құдайсыздықтың дайындығы. Осыдан кейінгі қазіргі әрбір қадамымыз қазір ақын жазушылардың қайсының артында бәрі жатқан сезім, бәрі жатқан ана билікті қалай алып тастап дейді, біз дейді мына керемет ана әбілезіпті алып тастап, ол әбілезіпті мынандай жасап жатыр, оны ананда айтты. Осының бәрі енді дұрыс қой, көріп келдік. Көріп келдік деген не? Көріп келдік деген болашақты, яғни болашақты бейнелеу. Оны сен қалай бейнелесең, олай бейнелене. Сен оны Құдайдан алып бейнелейсің ба? Сен оны біліммен қарап бейнелейсің ба? Сен оны жоспар жасасың ба? Соның бәрі көріп келдік қой енді. Соны қазір енді көріп келеміз қазақ жоқ та, бәрі көріп келді. Бәрі бай болғысы келеді, бәрі осы дейді, осы елді түзегісі келеді. Оның қарап отырсаң, ішінде өзінің тұқымын, ана қазір ана қызын киіндіріп, оның көтін ашып көшеге шығарып жүргенде жұрт ақыл айтып жүрді, біз ана Қытайды құртамыз да, өтеміз, Назарбаевты алып тастаймыз да, біз қабақты қазақ боламыз дейді. Құдай осының бәріне осыны лағынет жазды, осыны айтып жатыр да, айтыңдар аналарға деп, біздерге айтып жатыр. Бірақ енді не қазір не Құдайдың қалай да қабағын жоғалту, осыны не істеп, міне мәсхабшылар соны бастады. Сосын осыны кім деген, міне тарихатшылар бұны қоштады. Кезінде тарихат деген, міне тура жол деген, ол енді дұрыс қой, қателіксіз болмайды. Тура жол деген өзі бәрі шариғаттан басталады. Шариғат тоқ, шариғат деген базар, сонан өзің қасыңетке не сай жобаңды алу керек. Сен жобаны шариғаттан аласың. Міне, ол жоба аласың. Шариғаттан жоба аласың да, сол жобаңмен өзің Құдайға қарай жол тартасың мінекей. Сонан кейін кетеді дәл. Оның кейін қана тарихат, яғни тарихтан бүкіл сен тағылым алуың керек. Алланың жібін саған, яғни оны ұзартпайсың. Оны кезінше қысқартасың. Міне, Алла тағаланың дінді қиындатпаңдар. Бізде қазір не? Мына тарихат ұзартады. Масхаб онан сайын ұзартады біздің жолымызды. Ол арты анау барады да, анау Нақшбандиге дейін жалғайды да, тек сонан ғана біз ана не қылуымыз керек та, ана құдықтан су алсаң, 40 метрден ғана жіппен су тартқан қандай, 5 метрден алған қандай. Сөйтіп малың суартпаш, 40 метрден су алсаң, сен кешке дейін бір отырып қойыңды суара алмайсың. Егер 5 метр, 3 метрден тартатын болсаң, ана суды сен тезірек, міне мынау дін де осындай. Ана несібе ғой, соны неден біз несібен дейік, анау Нақшбандиден аламыз дейді тарихан, ол бер жағы. Тарих, ана келесі, ана бүгін алады да, дін ісі деген шариғат бір болып керек, оны алды да бір шырт қымып, алды да анау, кеп мына біз имам ағзамданы. Міне осыдан алды да не, бұдан не жоғалды? Бұдан, енді осылардың, яғни біз қалай да осы имам ағзамдыңдан ғана осы соны нені алуымыз керек, солай жалғауымыз керек болғандықтан Құдайдың хабары жоғалып кетті. Құдайдың хабары деген әр заманға, әр адамға, әр пендеге беретін ол хикметі ғой. Сол хикметті қазір, сол хикмет жоқ.
сол хикмет карбатанап тұрады, құрбан әлдері жоқ қойдың хикмет. Оның бәрі хикметтің бәрі, ана жынмен байланыс қазір хикметтің бәрі. Міне, бұрынғы кезінде Алла Тағаланың түсірген хикметтері, засуды кезінде Яссауи бабаларымыз мына Сырдарияның үстінен кәдімгі жай өтіп кеткен да, су тасып жатқан кезде Қорасандағы зираттаған сол кезде үстінен өтіп кеткен. Енді сол хикмет деген ол не болды? Ол жындарға айналды сол хикмет. Енді жындарға айналды да, қазір жын арқылы ол білімге айналды. Біз кезген түпте теңіздің өзін бетінен кемемен жүре береміз. Түптен қазір мотор қынай қой Қытайға шығарады ғой. А судың өзінің бетінде жүрудің өзін тапты. Ол енді ол хикметтердің бәрі қазір жынды қуатқа айналды. Сол сияқты қазір кезінде біз аталарымыз есін таңдырып жіберіп болған адамға ота жасаған, басқа да ота жасаған, ана ішіндегі нелерді не қылған, ол хикметтердің бәрі қазір неге? Ол білім айналды. Яғни жындық тұрған айналды да қазір дәрін ем жібереді де сенің есің таңдырып та ішек қарын ақтырып тіптен деген ауыстырып береді. Бұның бәрі солай айналып отыр. Сондықтан неге әр заманға сайын Алланың ақыл жетпейтін хикметі көбейіп отыр. Енді қазіргі заманның хикметі бұрынғы біз не істейміз, ана тарихта болған пәлен әуре сөйтіп суды кешкен екен, біздің аталарымыз мына атпен кешіп өтіп кеткен Сырдария жағында ана ненің ұрысқұл бақсы біздің ана нағашы аталарымыз болып келеді түбін алған. Сол неден кеме салған деген жерден артына ат беріп атпен кешіп өткенде дария тасып жатқан кезде. Ол сол заманда керек болды. Ал қазір енді сол атпен суды кешіп өткеннің не қажеті бар? Біз сөйтіп кешеміз деген. Қазір оны сол атты кез келген неге қайықтамыз алып өтуге болады да. Көп қой, моторға зуылда өтуге шығады. Ол басқа да жолдар көп тұр, көпір салып осындай болды. Бұның бәрі осылай Алла Тағала келе береді, келе береді, қазіргі заман хикметі енді бөлек. Сол хикметті мен жаңағыны айтып отырмын ғой, мәсінің мысалы киімінің жауап мысалы оны енді сол қайтадан өтуіміз керек. Сол мәсінің хикметіне мен өттім. Мәсін қалай мына осын кию үшін Алла Тағала мен сол хикметін үйретті да, анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес. Тіпті мына қолды жеңіп жабып жүрдің өзінен хикметін өттім. А автобусқа кірген кезде кейде жиен бан түймесі салынбайды, түріліп кетеді. Қарасаң өзі өзінен өзі ішінен бір бел келеді да, жиен жат дегендей. Біртүрлі болып ыңғайсыз, қолын түсіре қойса жақсы болып қалады. Қайтадан көтерсем тағы біртүрлі ыңғайсыз жағдай болады. Сөйтіп өзімді тексердім, а мынау Алланың хикметі ғой деп жаттым. Сол сияқты енді бас киімді хикметімен солай түсіндім. Әдеп ата жолына келген кезде бәрімізді айтты, енді түсті тақия киіңдер, өйтіңдер, бүйтіңдер деп. Сосын ол орамал мен ненің еркек киім айырмашылығы жоқ қой бас жағы. Сөйтіп жүріп енді бір күні машинаның ішіне тақияны салып аламын. Бір жерге кіретін болсам, сол тақияны аламын, басыма киемін. Қасында бір жігіт тұр, сол айтты, сен осы ана Исабек деген жігіт, сен таста сол үшін дейді да. Тақияны не қыласың да, ана жерге киіп аласың деп. Мен соны хадистеймін. Хадистемен бұл жындылық қой. Бір бастыққа бір тақияны кіріп барсам, ұшып тұрып мені аманатсады да. Келесі жолы тақиясыз барсам, үндемей былш етпей отыра береді ана жерде. Сосын ойлаймын ғой, не болды? Сосын тақияны киіп жүрсем, гай тоқтатпай. Сосын ойлаймын, бұнда бір не бар ғой? Мен енді солай тексердім оны. Сол Алланың хикметтің осындай ғой, менің тәжірибем осылай өттім. Енді жұртқа оны тәжірибе өткізу керек қой, өткен мен өттім, оның киесі бар дегенді. Сосын жұртқа айттым, айналайын, тақияның өзінде бас киімде кие бар. Жаңа бас жалаңбас жүрсең, киеден жоғаласың деп. Сол мәсінің де киесі, киімнің киесі, осының бәрін өттім. Енді намаздың да осы хикметін жоқтым. Жұрт намазы алып не алатын болса, мен соны тексеретінмін. Алла Тағала маған хикметін көрсетті. Бұл намаздың не бар? Ал жұрт оқып жатыр, ең киіп жатыр, неғып жатыр, онда тұрған не бар деген сияқты менде бір жындылық сұрау пайда болды да ойымда. Сосын көбінесе маған батаға түседі, сұрауың көп сенің деп та. Шынында мен сұрауым көп та. Жұрт дүние бірдеме сұрап жүрсе, мен қызық үшін сондайлап сұрап жүремін да. Маған ананы көрсем, мынаны білейін деген. Сөйтсем ол намазында хикметін көрді. Соған бір күні намаз оқысам, іш шығады да өліктің іші. Қазір еңкейсем өліктің іші шығады. Бұл не деймін, бір жаман бір сасыған іші шығады да жерден. Сосын сөйтіп түсімде көрсетті, орынды ауыстырды да. Орынды. Сосын жай намазды басқан ерсіп, ана жерден іш шықпайды. Хикмет қой. Мен маңдайымды тигізгенде, оны мен жер алқына жалған екенмін ғой деп. Менде сондай ой пайда болды. Ол физикалық бір не, мен әр қарадан жұрт сияқты емес, мен енді сондай намазды білемін. Мен маңдайым ана жерге тигенде, мен жер арқылы маңдайымда тұрған көз бар. Сол көз арқылы мен ана чакраға жалған қуат алады екен маңдайыммен деген. Сендер төбелеріңмен, табандарыңмен жейсің деген нәрсені мен сондай түсіне бастадым. Ол жарайды. Сөйтіп отырсам, мен бір күн намаз оқып отырсам, шыр-шыр дейді да оны. Шегіртке қайдан кіріп кеткенде, үйде әрақтарым қыстың күні қайықтан бұл шегірт, қара шегіртке шығар деймін. Жоқ, анау шығылдап тұрып алады да. Сөйте-сөйте сасылдар түсінде, әруақ деген осы екен ғой. Мен намаз оқыған кезде шығын пайда болады. Мен келіп тұрмын деген сияқты. Ол да хикмет.
Сосын енді намазға дегенде мен де шынымен махаббат пайда болды. Көрдің ба, анау бұрын Алла маған көрсетті. Сосын енді басқа да хикметтер намаздан сұрағанымды маған түсінде көрсетеді. Намаздан неғанымды маған білдіреді. Сосын сонда менде жасым Алла тағаламен атын әңгіме пайда болды. Бір нәрсені сұраймын енді. Сұрауға, Құраннан сұрауға болмайды. Ұят нәрселерді мен намазымнан сұраймын да. Намазымнан сұраймын, маған көрсетеді оңаша. Мен Құдайдың бір несі мына хикмет деген сонда тұр. Қазір соны үйретемін ба маған? Сен намаз оқысаң жәннатқа кіресің дейді. Сол жәннат дегеніне, тозақ дегеніне, осылардың бәрін мен намазым арқылы үйрендім. Ең жаңа бой өрістің хикметі, ең бой өрістің хикметі, ал киім кидің, ал бой өрістің, намаз оқыдың, тазарттың, оның хикметі не деген? Ол да сұрау туды да, онда тұрған, ал енді орыстық қалай білеміз деп. Сөйтіп жүргенде мен әдеп болсын деп жүргенде автобусқа кірсем, жұрттың бәрі сасық иісі жаман. Автобус неде теріз іздей бастаймын, ашық жерді іздей бастаймын. Сол жерге тұмсығым түйіп отырамын да, ана жұрттан қамшылаған кезде, қазір мына қамшылап жүрген мына жігіттер енді пайда болсын, ананың иісін мына ержандар қазір білетін шығар, иісін сезесің. Қазір мен сендердің енді иістеріңді мен бірге сендердің ойларыңды оқытырып жеттірады да, кімнің мінезі қандай да иісінен. Соны қарасын, а мынадан мынандай бір екен мынаны. Сосын жаңағы жасырады мынау. Кеше кім бақыт келіп қамшылатып жатыр, анасы басына барсам қамшымды зорға тартып алып тұрмын да. Жібермей қалады да, басында қара өрістір ғой, яғни басын сақтамаған деді. Сонда мына жерге етектерің әбеден өліп келесің де, етектерің қамшыланды, қамшын ұстап қалады, жібермейді, тартып қалады. Ана жақсы өрістерің дұрыс болған жерде қалса, қамшы зуылдап тұрады өзіңе. Ал анаудай тұрған тілге тұрған жер болса, қамшы қайырып жіберіп тұрады өзіңе қарап. Осының өзі хикмет қой, қарап отырсаң, әр нәрсенің өзіне хикмет бар. Соны алғаның болып тұрған мысалы осы зерттеп меңгерген бұл не? Бұл адамның мына жетелік саналық деген осы, осындай нәрсені меңгеруге құштарлық, ғылымға құштарлық деген сол ғой. Осының бәрі ғылым. ғылым деген іш тілді меңгерсе білім емес. Сонан енді бұл не жүрген кезде осы мына орыстың есін жаңадан сезін, енді көшеде біреу келе жатса білемін, ай ананың артынан еріп келе жатыр деймін де қасынан өткенше тоншырып өткен уф деймін, соның өзі бұрқ етіп иісі келетін де онда. Жұртты алдында тұра алмайсың, әбден сондай азапты көрдім да. Сөйтіп жүріп сонан біраз уақыттың бір күні бұл хикмет осы Қызылордадан басталды тағы да. Қызылордаға келдім, сөйтіп те ана автобусқа, оны Кентау арқылы жүретін автобусқа адам жоқ, бір отырдық, бір өзім бір орында рахат болды ау деп отырмын. Кентаудан келді де бұрып отыра бастады, бір жігіт отырған Қызылордадан. Сол Кентауға ана жерде тұрып та ана бір бетін үлкен біреуі ішіп алды да, қарап жүрмін ғой енді. Бір бет үлкенді ішіп алды, сөйтсем орны менің қасымда екен, ал менің қасыма келіп бәрі орнымды нөмірімен отырасың деді. Мен құдай атын алматыға барған сөйтіп алмаймын, маған сасық есінен дедім енді, бұл да бір маған сынақ болған шығар деді. Сонан ол бастады, мен ана әжеме келіп келе жатырмын, менің шешем 70-те маған деді да, ол бір кезде шықты, ана маған не деді, ашып та маған бір не көрін, соны ішесіңдер ма деді. Ол айналайын керегі жоқ дейді. Жоқ деп ана төбеден алды, ол ашып тұрған нәрсе ғой. Соны келіп ашып берген кезде атылды кәдімгі. Алдында маған бір әйел тиісіп отқан, сен құран оқымадың, тақияны киіп алып өттің деген. Сөйтті сол анау бір жел соқты ма, бүкіл ненің бәрі ана айрамен алар бөлді. Маған үстіме бір тамдыған жоқ қатынды. Мен алдында сол ана аузым басында бір газет әкелдім, газетті алып тыңдап бере салдым ана аузын. Сөйттім отырдым, өзім ойладым, бұл да хикмет қой. Ана айран бүйтті, менің қасыма жұмайды, аналар шашырап жатыр автобустың ішінде. Бірақ Құдайды бәрін біріндіре ана. Анау тұрып шешініп кейінді ана. Сонан сол енді енді ана ұйықтамасын деп оған түрліменен ана қисайып кетеді, Алматыға барған зікір салып бардым да. Таспих тартып зікір салып барам, көзім ілініп қатсам деп аламын, ананы кіріп келдім деп. Сөйтіп сөйтіп осындай нәрден сынақтан өткізіп, бір күні қарасам енді біреу әңгіме айтып отыр да қасымда. Бір енді иіс сезіліп қойып қойдым, мен ойлаймын анам бұны ішіп алыпты ғой деп, яғни иіскеп қарасам ішін арақ ішкен. Ойлама, мен арақ ішкен адамның қасында қалай отырамын деген бір әңгіме пайда болды да. Бұл да енді өзім ойладым, бұл не болды? Бұл да менің алланың хикметі ғой деп. Қарасам бұрынғыдай жұрттың иісі сезбей. Жұрт анау кешеде болды астанада, сөйтсем бір биші қой енді, үстінің бәрі сасып, мен қасым отырып қалыпты, аналарың бәрі жеркеніп отыр, маған иіс келмейді, иіс шыққандай. Міне осындай жағдайлардан хикметтен өттік. Ана сөйтсе адамның өрісі қалыңдаған сайын, енді саған ана сен иіс, анаған саған тұмыттан жағып жібер деген да, сенің тынысының өзі тазарады екен. Міне інісі бардың тынысы бар дегеннің өзінде ана қуат. Інім сонда неде айтқан ғой, інжілді айтқан, ол енді інжілмен байланысты. Адамның дейді екі баласы болып өтті дейді. Үлкені дейді оны өз шаруашылықпен айналысып не алды да, ана інісі дейді сол әкесінен дейді не алды дейді, еншісін алды.
еншісін алды да, сол еншісін алды да, оны жұмсады, қалалар аралады, бәрін шашып, бәрін таусылды да, ақырында дейді, енді біреудің малын бақты дейді. Тіптен ашыққаннан кейін анау дейді, ана шошқа бір тамақ жегісі келді дейді. Соны ақырында әкесі есіне түсті дейді, мен әкемнің қасында жүргенде қандай едім деп, соны үйіне қарай қайтты дейді. Оны әкесі дейді, ана ұлының келе жатқанын біліп дейді, соны күні бұрын дейді дайындалып, өгіз сойып, айт дейді, ана мен ұлым келе жатты, мына өгізі қонақ несін айтып, соны қарсы алып тойлады дейді. Сөйтсе ағасы келді дейді оны, бүкіл мал деп. Ағасы, мен әкем не істеп жатырмын деп айтты дейді. Әкем сондай, ана інің келді, інің келгеннен кейін соны тойлап, сонда ыдырып ренжітті дейді. Мен әкемнің малында бүкіл бәрін бағушы менмін. Ана інім кетті қаңғыл, еншісін алды да. Сөйтсе жүріп, енді келіп еді, соны әкем қуанып жатыр деп. Бұл қалай деп, сосын айтқан ғой, бұл қалай мен. Сонда әкесі тұрып айтты дейді, әй балам, ана інің болса да мына жоғалып табылып отыр. Ал енді айналып келгенде осы малдың бәрін егесі сен емессің ба? Сен онсыз да осы малдың егесісің ғой. Соған не ана ініңе біреу кездік қылмайсың деп. Сонда қазақта бұл інжілде інісі бардың тынысы бар, ағасы бардың жағасы бар деген, сонда мына ұрықтың екі баласы бар, әке мен бала қасиет құранды деген. Бұл енді сендер кейін түсінесіңдер, бұл терең бір ғылым мінекей. Міне осындай мына тыныс біздің мына өкпеміз, мына өкпе дейді, өкпелеп кеттім. Өкпеміздің бәрі біздің анау қосы, мына ұрықтың баласы, інісі, екі баласы бар, адамның екі баласы. Біреуі қабыл, біреуі алым деген сияқты. Ал енді біздің мына жандық бүкіл не қуаттарымыз, ол мына екінші анау үлкенмен байланысты. Осындай ағасы бардың жағасы бар дейді, інісі бардың тынысы бар дейді. Міне осындай бәрі дегендей. Иә, дегенде осындай бәрі айналып келді. Мына біздің қазіргі осы ата жолындағы бұны мен неге айтып отырмын? Бүкіл мына болып жатқан нәрселердің бәрі інжілмен байланысты. Сол інжілмен байланысты болғаннан кейін біз Құранды не дейміз? Ана Құран түсіріп те алды, бұл Құран дегенде бөліп түскен нәрсе. Бұл дегенде ана христиандар дұрыс, мына кәпір деп ана қоғам осының бәрі дүмшең молда елді бұзады деп біздің молдаларымыз, біздің мына дін ғалымдарымыз Құранды бөліп деп алып қарасаң, Құранның ішінде бәрі тұр. Құран ішінде Мәриям да тұр, Құран ішінде Мұса да тұр, Құран ішінде барлық пайғамбар да тұр. Осының бәріне ол санмен белгіленіп қойған деген, сол Құран ішінде Інжіл де тұр, Құран ішінде Тәурат та тұр, Құран ішінде Заур да тұр, соның бәрі айналып келгенде амалы қазақтың дәстүрінде ата жолында тұр. Сондықтан ата жолын не істеді? Ата жолын секта деп атаудың өзіндерде әркім ішінде не бар, сонымен бейнелейді. Сондықтан өздері секта қысқартып қалған дінді меңгеріп жүргеннен кейін әрине ол ата жолын секта деп атайды. Ол заңдылық. Осыдан барып та міне қазіргі біздің ел билеушілеріміздің, кәдімгі біздің мына білімді қоғамның, қазіргі осы тұрған ақпарат өкілдерінің бәрін міне көріңіздер, қазір сіздер қандай осыны қарасаң, сіздер сырттан алғанда ана кез келген көп қой, енді жақсы да бар, жаман арамызда жүрген ана көтін ашып жүрген қалай осылайжүрген ата кетеді батып қалып адастырып жүрген суретте ата жолдарың осы деп жұрт азғырып қашырып жатыр. Ал ата жол мынау мынандай дегенмін өйткені көрсетейік десек, сендердің өздерің дайын емессіңдер, бірақ сендердің қазіргі жағдайларың кез келген қазақтағы анау тарихатта жүрген кереметтің деп жүргендердің әлдеқайда сендер биік тұрсыңдар, өйткені сендер құдайдан хабар алып қазір мағрипаттан мінекей дерек алып жатсыңдар. Қазір біздің алып жатқан бұл тарихат деген оны әлдеқайдан біз өтіп кеттік. Тарихат деген осы жеті атаңды меңгеру, жеті атаңа жалғану, ол жетелікпен байланысты. Енді қазір сендердің маңдайыңдағы көздеріңді ашу осы мағрипатпен байланысты. Оны әлеміз деп жатыр. Осындай бізде амал бар дедіңіз, осында мысалы Назарбаевтан бастап өздері маңдайын көздері не қылатын болса, біз қазақ халық баяғыда түрленер еді. Бірақ осы қазір қазақ халқының көзін аша алмай жатқаны, осындай жағдайға біз осыны бір біріміз алауызды тудырып жатқанның бәрі кінәлі мына сендер мен мына біздеріміз, осы мына еркектеріне. Ата жолын да осының бәрін берді, меңгерді, біз үлгісін көрсете алмадық. Мен қазір енді үлгісін көрсетемін деген қайта менен жұрттың бәрі қашады. Құрсын, мынандай болса діннің керегіне жоқ дейді. Айналып келгенде бәрі соған келеді, қоғам соған келеді дегенмен де оған әзір ол ақыл жетпейді. Себебі қазір енді сендерді мына етектер мынандай жүргендеріне қарап ана жүрген аққулардың өздері қашады да, ойбай солдай байлап қоятын болса ол не керегі бар дейді. Бірақ оның бәрі сенің бағың, оның бәрі сенің мінекей мына тұрған әскерің. Мына мені Шәкәрім атамыз айтты ғой, менің өлмейтін әскер деген өлең бар, өлмейтін әскерім бар деген. Ол менің артымдаған сөзім деген. Оны сөз айтушы көп, бірақ оны сенің бой өрісің, ана сенің көлеңкең бейнеңе сол сөзің жазылмайтын болса, кітабың болмайтын болса қаяқтағы ол әскер мінекей.
сондықтан қазір сендер әскерді дайындаушыларсыңдар, әрқайсың осын әскерлерің бар, осыдан барып қана сендердің оттарың басында бақ береке бәрі. Бірақ енді бұны істейміз, бізде тағы мынандай әдет, осындай не қыз дінді де дүниемен өшейді да, қарасаң анау әбілістің пірлері, әбіліс те ол пірлік жасай, ол дүниенің пірі әбіліс. Қазір осы масқаршылардың бәрінің пірлері ондай атқанда айналып келгенде ол дүниемен байланысты. Сондықтан олардың жаңағы біреу дүниеден бір керемет болып жатыр. Соған өлшейді де жастан соған қарайды. Көрдің ба ана, имам деген болсаң ана мешітке жолап кетсең ол рахат. Ана жұрт садақа береді, біреу сыйлық береді, мәшине мінгізеді, өзің ұясың қойыңа келгенде істейсің рахат дейді да оны. Бірақ дін деген ол емес, ол дін деген міне кеше жолда келе жатқан кезде осы әңгіме шықты. Тұрып та ана шопыр айтады, сізді мен алыстан таныдым дейді да. Қалай десем, осы астанада көрдім сіздің ана киіміңізден, айттым ай осы кісі Қызылорда маған біледі, бізге біледі деп ойлап тұрғанмын дейді да, сіз бүгін міндіңіз деді. Дедім иә, біраз мен жүргенмін, қыстың күнде жүргенмін, неден жүргенмін деп. Соны дейді, сіз қайдасыз дейді да, қай жағындасың, ана мешітте ма не деді. Жоқ, біз мешітке жатпаймыз, біздің неміз бөлек десем, сөйтіп тұрып айтады, бөлек дін екенсіңдер ғой дейді да. Мен ішімнен дік ете қалды да, мен енді мына біздің ата дәстүрімізбен деп соны айтып тұрсам, ана ішімнен бір сол ана жынымды түртті да анада. Сосын сол тілге тиіп қалды, сосын айналайын дедім ана шопырға айттым. Сенің дедім мынау қазір атаң да жоқ, бабаң да жоқ, мынау шопыр болу мынандай. Осы сен дін арқылы келіп тұрған жоқ Құдай дедім да. Сен шапер болып осы жердің бәрі дінден дедім. Дінсіз ештеңе жоқ дедім да. Барлық ақпарат, бүкіл нәрсе адамдық нәрсе ол діннен берді. Мына ата тегінде жоқ нәрсені саған ана басқа жақтан әкеліп берген, сен қазір осынан нан жалғап отырсың. Дінді қазақ дінмен малын баққан дедім кіріптен. Дінсіз нәрсе бар ма? Дін деген жаның, дін деген амандығың ғой қарап тұрғанда. Сөйтіп сол жерде тұрғандар біреу шылым шегіп тұр, біреу шортымен тұрғандар. Өзінше мақтанып тұр кәдімгі шорты киіп алған темірге бұрқырап дәу жігіт екен. Сосын анаған айттым енді, сен өзінше кәдімгі еркекпін деп мәз болыппын, сен әтексің дедім да, еркек емессің дедім. Жалаң аяқ тұрсың, ана балтырың ашпадың, жерден ажырадың, темекіні бұрқыраттың, ана жатырың ана көк тамырдан ана әйеліңе салып алдың дедім, ұрпағыңды құртып жатырсың, немен мақтанып тұрсың дедім да. Осы ма біздің арттарымызға ертең сендер ме осы, біздің отанымыз осы жерді қорғайтын сендер ме осы дедім. Жұртқан сен тексіз арсызсыңдар дедім да, жалаң бас жалаң аяқтан жүргендерің деп. Міне осындай қазір міне дін деген өзін мазақ қылып осыны міне терроризм деген ол мына адам ақылдан туады да, ақылдың аздыруы сонан басталады. Терроризм бөлік бар, сол ақылдың аздыруы қай жақтан пайда болады? Міне жазып жатыр, дін саясатқа араласпасын дейді. Саясатта жан болмайтын болса, саясатта дін болмайтын болса, онан арсыздық туады, онан зұлымдық туады мінекей. Саясатта да өзінің жаны болу керек, жаны болып адамдық болады. Абай атамыз деген адам жан мен тән деген. Тәннің тазалығы, жанның қуаты бұл адамдық мінекей. Сондықтан ғылым адамдықты өсірмейтін болса, сенің жаныңды көбейтпейтін болса, тәніңді тазалықтайтын болса, ол ғылым емес. Мейлі сен қандай нәрсені, қандай өнерді меңгере бер, сол өнерің сенің жаныңа мына кері әсер бермейтін болу керек. Сол сенің меңгерген барлық нәрсең сенің тәніңді ұзақ жасауды, мына тәнің таза ұстап, сенің мына денің сау, осы қуатты бол, өмірге ұрпақтар әкел, сен тағы да өмірге қайтаруға сол мүмкіндік бар. Міне қазір біздің барлық бүкіл осы ғылым білім ненің бәрін өндірістің бәрін жетістігі не ол адамдық өсіруге бағытталу керек. Бірақ осыны біздің мына елбасымыздан бастап бүлдіріп отыр да. Қазір мынау отқан мінекей соның қасіреті міне келді осы ата жолының біздің қателігіміз. Себебі неге осы отқан қазір ғана жастар шықты мына керемет негінгі сарыөзекке жиналыңдар, біз анау 1800 адам келетін болды, өтетін болдық билет. Сонда 1800 адамға лағынетті мінекей әбілісік айтқан ғой, сен деген адамдардың аттыл жәу келіп оң жағынан сол жағынан артынан келіп дүрліктір деген, міне дүрліктір бар. Оларға міне біз Қытаймен өйтіп соғысып олады, олар бізге ақша беріп жатыр, олар бізге завод салып жатыр, біздің инемізге дейін анау тұрған бүкіл ненің бәрін Қытай шығарып беріп жатыр да. Енді алланың бір беріп жатқан нығметі ғой ол. Қытай сөйтіп алла тағала бізге қызмет жасатып қойып отыр ғой, сөйтіп отырып біз енді Қытай деген бізге керек емес, оның бәрін қырамыз деп неғып жатыр да, алауыздық салып жатыр. Қытайды олай жеңбейміз, Қытайды біз иманға үйретуіміз. Бұны тағы бір сатқынды жасап жатқан Қытайдан келіп жатқан мына қазақ бауырларын, баяғы ата бабаларын қалған сатқындық қайтадан қайталап жатыр да. Олар бізді Қытайдан осы қазір қазақтың осы мемлекетіміздің нығаюы үшін олар бізді сол жерде Қытайдың өзінде отырып бізді Қытайдан қорғау керек еді да.
Қытайдың ішінде жіберген қозыны Алатаған сыны ғой енді. Олар осы біздің ата дәстүріміздің ата жолын, біз әруақтарды сол жаққа көшіруіміз керек еді. Біз сол жақтан әуелі әмбелеріміз, әрбір нидің ордашымыз керек еді. Сөйтіп Қытайды қазаққа тағзым жасап қоюға болар еді да. Қытай деген иман берсе, Қытай бір-бірімен қазақ торығар еді да. Бірақ соның орнына біздің неге алауыз тұрғатқан бұны, осыны тұрғатқан ақын жазушылар, осыны тұрғатқан мынау отырған өзіміз арамыздағы осына кексіздер міне, кексіздік деген осы деген. Анау отырғандардың бәрі Қазбек, Иса, ана Исраил Сапаров аттарын бәрін қысқартып, бәрін қостың бәрі кексіздік. Міне, латын таңбасына тағы түсті міне, лағнет түсіп жатыр латын таңбасына. Латын таңбасын деп қазір халықты азғырып жатыр. Осыны айтып, міне, құрт, ертең сары құрт пайда болады. Сол сары құрт бірінші сол латын таңбасы деп осындай жұпталарға енді. Солардың ұрпақтарын кесетіштер жүйке жүйесін. Бұл Құда Құдай, өйткені олардың өрістері ашық, олардың өзінде сондай мына адамда шәкірнат қабылнама деген болады. Яғни мына магнитті көріңдер деген, біреу тартады, біреу тебеді. Қазір сендер теріс магнитсіңдер. Сендерге ана жамандықтар тебеді сендер. Жолатпайды. Мына бой өріс деген, осына киім дегеннің бәрі мақсаты не? Адамда екі түрлі ақ болады жаратқан. Бірі ақ тартушы, бірі ақ тебуші. Аллалық ақ мінекей, ол ақ арсауыт деймін, ол теуші. Біз сол аллалық бейнені бойымызға алымыз керек арсауытын. Ар деген өзі сол аллалық, Алланың берген бізге сауыты. Ол Алланың соны сіздер көрсетеді, кейін скафандр сияқты көріп, киім киіп тұрсаңыздар, мінекей Алланың сол сауыт берген деп. Ол қан жеткен мінекей соны қазақта айтқан оны кебенет деген. Кебін киген, қанша сен мына үстіміз кебін деніп жүрміз қазір, өлетін адам құсап, кебін киген келмейді, кебенет киген келеді деп, бірақ сөзім түсіндіріп, міне жаңғылым деген осы. Осының бәрі қазір біздің ата жоғасы не? Біз осыны қазір өзіміз айтуымыз әйтпесе қазір бізде арсыздар көп. Ана тілші, ғалым, осылардың бәрі, іштерінің бәрі неғып кеткен қоңыз, іблистің ұрпағын айналып алған, олар ертең ана көшеде мына жерін ұстап алады. Ата жолын деген не дейді? Ой, мен барып едім, өйтіп едім, оған түк болмады дейтін. Дейді да сосын, кәне көрдің ғой деймін, ана ата жолын. Сираттап еді, ана ғой, не болды? Пәлен садақасын алып, оларды сөйтіп, жұрттарына дүниемен қорқады да, ақшасының бәрін тонап алды дейді. Мына бір жағынан қарағанда, менен көп осы ауруларды зерттедім. Кеше жақында Астанада осында шығар кезде бір қояр да қоймай бір көтерілген өз әскерінде оқиды екен, тықпалап соны біздің аққуларымызға жұмыстан алып келді да ана баланы. Келді әкеден бала намаз оқитын едім, осыны мен неде отыра алмаймын дейді. Көтеріп кіріп алған ғой енді, желкесіне мініп алған оның. Сосын алдымда жарайды деп, мен сені қамшылауға болмайды, қазір сұратсам қамшылауға әзір болмайды депті, дем сал деп. Сонымен Ясимен де келді, Құранға қол қойдырттым. Енді ана бас киім деп, ана істе, мына істе, келінге айтты, саған арам тамақ бермесін, келін білезік салып жүрсін, ол деген тұр, бұл ауруды еш жерде емделмейді. Бұдан емделмесе қасірет болған тектің жойылу құры, соңғы нүктесі деп. Ал енді бұдан не алсаң, бұл да екен саған бақ болып көрді, мына жеңсең деп. Мақұл деді, сонымен Құранға қол қойып, бір күн кетті, екі күн кетті, екінші күн өткеннен кейін айттым енді. Мешке барып жүрсің ғой, дия беріп. Неге баратын? Намаз оқуға баратын. Мен дедім, осы талай жылында мешітке барғанда мен садақа беріп жұмаратын едім да. Шынымен сөйтетін едім да. Мен ана өзім айлық таппаймын, ана балдарына тиін тебен аламын, соның бәрін ана балдар, ана беріп, мына беріп өтіріп сұрай беремін, қалам алатын деп. Бірақ оны мен бөлек қалтама салып қоямын да. Ана балдарды сол садақамды алып мешітке барып беретін едім да. Осы ата жолым өзінде. Міндет түрде жұмаға мен садақа беріп жүрмін. Егер де мен садақам болмай қалса, мешітке бармайтын едім. Өйткені бұл солай түсіні. Жұрт маған садақа беретін болса, мен соны бөлек қалтама салып қойып, соны мешітке апарып беремін, я бір әулиелерімді сондай жерге тасып беретін едім да. Ұстамаймын, сөйтіп 9 жыл осыны әдет қылдым. Мен Құдай маған солай салған шығар енді, солай үйреткен шығар. Сөйтіп мен енді сол қалай да өзімнің ана тұқымдағы балдар бастықты кетіргесім садақаға. Мен айттым, мен мешітке садақа беремін. Сен дедім, ертең енді жеттіңге сұрап ал дедім де өзім. Жеттіңге сұрап ал, Құран қойып кеттім де, ал арама дедім. Сен мына жерге тастап кетуің керек мына жерге. А сен оны жасап жүрген жоқсың. Бұл қазақ ырымы ғой деп. А менде болмай жатыр деп қояды да. Болмай жатыр. Сосын егер не қылатын болсаң, сен 21 мың тұңа ата жолын аудар да, қатым Құран шығарып, сонда жеңілдік болады саған дедім да. Ана аруақтар не болсын, ырза болсын дедім. Сосын кейіннен барып мен қанша адамдар өтті, көтерілген ауылдар өтті, нелер талай үйде жатқызып тұрып, жылдап баққандарымыз болды. Біздің қосына болды, небір дәулеттілер де болды. Соларды мен қайтадан есіме түсірдім де, енді ол менде бір кадр сияқты жалып тұр. Сөйтсем солар шымда бұл садақа бермейтіндер екен да, келеді біз ана тамағына беруге мәз боламыз да, етін алып келеді, не алып келеді, соны өздері жейді ғой айналып келгенде ордада. Соған сөйтсем олар бізге бір садақа беріп мынау деген атамаған екен да,
А, кейгін, кейгін, сондай болған. Сөйтсе, мана осындай көтеріп алғатындар, осындай кейгі алғандықтың бәрі неден пайда болады? Осы біздің әкешім мына сарандықтан болады. Біздің әкешілеріміз кедей болғаннан кейін, біздің әкешілеріміз жомарт болған екен де. Егер біздің әкешім бай болғанда саран болатын еді, біз осындай болсам. Мына байларға, сондан мына Інжілде айтқан мынау бір бай келіпті. Бай келіпті де, Иса пайғамбарымызға айтты. Мен осы Құдай патшалығына енгім келді сіздермен бірге. Құдайдан хабар алғым келеді. Мен де осындай қасиет меңгергім келді. Не істеуім керек дегенде, сен депті, онда депті, мына әкешіңе осындай мейірімді бол, әкешіңе көп, ағайын туғандарға көмектес, осындай ана неңді беріп тұр, садақаңды беріп тұр, ана істеп осы бүкіл шариғатты айтып шыққан ғой, оның бәрін мен жасап бердім дегенде. Оның бәрін мен қолымда, мен дәулетім бар дегенде. Онда депті, онда сен олай болса деп, енді оны сен бар малыңды мұқтаждарға тарап берді. Кедей болып біздің артымызға ергелін ұттымызды. Сол кезде ана бас салдырып кетті. Соны кеткеннен кейін айтады, мына Құдай патшалығына сендер бақытсыңдар деп өзін сақтады. Сендер кедейсіңдер, сендер бақытсыңдар. Ана байлар Құдай патшалығына ену өте қиын болады депті. Бұның өткен неге? Бұның бәрі өмірдің несі. Ана байлар деген қазір болып жаман адамдар емес, кезінде олар кедей болды ма, басқа болды ма, мына нені меңгерген. Дінді меңгерген, кедейліктің осы Алатаның есінен өткен, соны осыны Алланың берген несін сыйын алуға енді осы қайтын өмірге келеді. Сендерді кедейлік екі рет жаза беремін деген, немесе екі рет өмірге әкелемін. Сол сыйын алуға олар соған келгендер, сосын оларда оңай біреу ақын жазушы болып кетеді, біреу аяқ астынан істеген жайдың бәрін әйтеуір ақша жабысып жүреді, бірақ олар сөйтіп Құдайды табынып кетті. Міне керісіп кетті. Ал мына кедей кепшіктер осындай біздер сияқтылар кезінде біз осыны қасиетті бері соны сыйын алмай мүмкін бір бай болдық па мүмкін басқа болдық па сондай біз әбден неден осы дініміз азып сосын барып ол неге барғаннан кейін алла тағаладан сұрағанымызды ей алла тағала мен екі өлтіріп екі тірліктің осыдан шығып шығар жол бар ма дейсің деген құранның аяты яғни сіздердің осы қазір аққу болып сұңқар болып бәріне бірінші рет келген адам жоқ бұлардың ішінде бәрі мен өз басым үшінші рет келдім пайғамбарымызбен кездескен кезде мына неден өтті, Кәусар болып, негізі сөйтсем көл екен, содан судан мен өттім де, бүйтіп көп құрақты жарып келе жатырмын, алдынан осындай шапаны бар, басында тақиясы бар, мұртты, сақалды бір кісі шықты. Осын ассалам әйтіп екенімді амандастым, соны алып та кеудемнен түртті де, мен Мұхаммед пайғамбармын деді. Сонан, деп, мен ол кезде атау жолын аласың оған енді оның айым Мұхаммед пайғамбарым деді. Сөйтті маған айтты, сен өмірге шүрет келдің деді. Сосын мен сіз жерден, мен де шүрет келдің деді. Соған осы жерде отыра алып та құраққа мен сұрақтарды қойдым. Анау осы ата жолы деген басталды, ауылдың қасында жүр, анау пәленше, анау телжан деген бар, анау арал деген бар, дегендер солар. Маған айтты, мен кіммен байланыстым деп сұрақ қойдым. Маған ол пәлен деген бір сақалмен байланысты атын айтты. Сосын олар да сөйтсе, олар да бәрі сақал өлім байды. Сонда ауылдың қасынан келгендердің бәрі бұрынғы өмірінде сақал алыпты меңгері қайттан өмірге келгеннен кейін онысын ұмытып кетіп, сосын қайттан осындай мына сақал алыпты қайттан меңгеру келген, мына үшінші рет келгендер екен да, қайттан келгендерінен. Енді біз мына Алла жолында соғысатын бұрынғы анау бастапқы жанымызға лайықты сахабалы Алла жолында соғысатын соны меңгеруіміз керек екен. Мына аққулар да сондай бәрінде. Міне осындай бір періштелік бір нені меңгергенсіңдер, соған сендерге осындай ана кешегі өмірлеріңде зинақор болдыңдар ма, басқа болдыңдар ма, бүлдіргенсіңдер бәрін. Тағдырларыңда тұр. Сол бүлдіргеннен кейін сендерге азап бергенде осындай. Азап бергеннен кейін амал жоқ осы. Осы әруақ ата жолына барсаң жақсы болады деген іздеп бердіңдер да. Олар ақылмен іздеп берген жоқсыңдар, амал жоқ іздеп бердіңдер. Сөйтіп көбісінің жүрегі ашылды. Мына бұрынғы ненің еске түсе бастады. Ол өмір ғой. Яғни бұрынғы әдеттерің, бұрынғы ненің бұны мен білетін сияқтымын, бұны мен көрген сияқтымын деген сияқты көбісі оның бұрынғы өміріне қайтадан жалғады. Ана екі ұрпағына меңгеріп жатсыңдар. Сондықтан бұның бәрін осылай қарасаңдар, мен керемет болдым, мен аққу болдым да енді мен кәрімет болып келдім демей, қайта мен бұрын күнәкар болған екенмін, Алла маған сен берген екен деп солай көзқарас болу керек. Ана байларға да оған да көзқарас болған. Көрдің ба, оларға Алла тағала біз сияқты кеше, біз сияқты болып еді, көрдің ба енді ана байлық қойып еді, Құдай ертең солардың келесі өмірінде солардың жолын бізге бермесін деп сөйтіп тілеу керек та міне. Мұхаммед пайғамбарым соны айтқан, мен келесі өмірімде деді, жасайтын күнәмнен ақталдым дегенде сахабалар шалқасынан түскен, бұл қалай сонда? Сіз пайғамбарды өлтіріп сонда келесі өмірде күнә жасауыңыз мүмкін бе? Иә деген.
Өйткені егер біздің ақпаратымыз алып тастайды, кімнің ұлы болып келеміз, кімнің қызы болып келеміз, Құдай біледі. Ясин сүресінде 36-шы айтқандан жаратылған адам міндетті түрде жер басады дейді. Біз жерді қайтадан басамыз, жер басады деген тәнді беремін деген. Ашықтан ашық тұр ғой. Ей, Рабым, мен екі өлтіріп, екі тірліктің осыдан шығар жол бармайсың ба дегенде, сонда қазақта айтты, мен екі тұпыр қалғансың ба дейді. Міне. Бәрі айтты ғой, айтады ғой. Мен не екі тұпыр қалғансың ба дейді. Әйелге айтатын еркектер, сенің менден не, бес бересі алты аласың бар ма дейді да? Қандай астарлы сөз? Бес берес деген не? Соны ана ұлдың жақсы болу, нағашыдан деген сол. Бес берес деген осы мына бес саусаққа өте бойдан атамыз жазып кеткен жаршылық қуат, қарсылық қуат, алшылық қуат деп бәрін осы күн жазып кеткен сол. Біз айтамыз, бас бармақ, бала үлек, ортан тек болсын, бәрі осы бес қуаттың несін, біз осыны ұлттан алып қойған, осы не? Осы әйел арқылы мына неге береді, еркекке береді. Еркек еркек ұлды туады. Естеріңде өзің. Ұлды еркек туады. Ол қалай туады? Қыз арқылы туады. Міне, осыны бір түсінгенін, ұлдың жақсы болып нағашысы деп соны айтқан. Яғни, менің қазір туып жатқан ұлдарым бар ұлқымнан. Яғни, ол не? Ол менікі емес, Алланың берген. Ұрықтан туған ұлдарым, ол мына қызымның балалары, жиендер. Жиен ел болмас деп неге айтады ол? Оның кім ба? Ел деген ол бөлек нәрсе, ұғым. Ана ұлт болмас деп айтқан ғой. Сен ұлттық сипатың, сенің ұлттық сипатың ана жиен арқылы пайда болады деп отыр да. А елдік сипатың ол әйел. Міне. Ол жандық сипат. Сондықтан мына жандық біздің тегіміз бөлек, не төгіміз бөлек. Міне, мына шешесіне қарап қызын ал деп, яғни ол жандық қуат әйелден қызға берілді. Уақыт. Ұлға берілді. 35 минут кетіп кетті. 35 минут кетіп кетті.